Енді ары қарай бриллиантовый директорда компанияның обязаловкасы міндеттемесі 70 балл сіздің активацияңыз, 6500 балл сіздің командалық товарооборотпен. Енді бұл жерде компания не дейді? Сізде 3 веткадан 8 директор шығу керек. Бәрібір бірінші веткаңыз ба, мына 2, 3 веткаңыздан да осы 3 веткадан 8 директор шығасаңыз болды. Обязательно 3 ветка, мысалға мына 1 директор шықты, 2 директор шықты, 3 директорда, одан кейін 3 веткадан шықты ғой, қалған басқа веткалардан да директорлеріңіз шыға берсе бола береді. Ең бастысы 8 болу керек, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, мына жерде тағы да может 8. Вот көрдіңіз, осылай расположение болып кетуі мүмкін. Самое главное 3 линиядан шығу керек, 8 директор. Енді бұл жерде компания бірінші линиядан 10% төледі, екінші линиядан 8%, үшінші линиядан 5%, төртінші линиядан 5%, бесінші линиядан 5%, 6-7 пока мастерден жоғары қарай береді. Көрдіңіздер? Осылай товарооборотты жасай отыра, үлкен-үлкен. Мысалға менде открытый бриллиантовый директор болып тұрмын ғой. Қазіргі таңда менде 9 адам, 9 партнер, плюс мені қосқанда 10 адам доходта отыр. Вообще күшті, да? 10 адам, открытый бриллиантовый директорда 10 адам доходта отыр. Точно так же, жаңағы изумрудный директорда да солай шыға береді.